Жергілікті шенеуніктердің өз қызметіне салғырт қарауынан атыраулық жеке кәсіпкерлердің құқы өрескел бұзылған. Бүгін қалалық әкімшіліктің жер қатынастары және сәулет құрылыс бөлімдері мен тұтынушылардың құқығын қорғау төтенше жағдайлар қызметі секілді тексеру бақылау органдарының басшыларымен кездескен прокуратура өкілдері осындай мәлімдеме жасады. Әсіресе қалалық әкімшіліктің жер қатынастары мен заң бөлімі жұртшылықты қабылдайтын уақытты заңсыз қысқартып, нәтижесінде кәсіпкерлер күн ұзаққа кезекте тұруға мәжбүр болып келген. Осындай құқық бұзушылықтар жиі болғандықтан өткен 5 айдың өзінде мезгілінде қаралмаған арыздардың саны 700-ден асып кеткен. Кәсіпкерлердің арыз шағымы бойынша тексеру жүргізген қалалық прокуратура қазір айыптыларды анықтап, олқылықтардың орнын толтыруға пәрмен берді. Ал қабылдау бөлмесінде жиналып қалған арыздардың мәселесін шешуге дәл бір ай уақыт берілді. Проводится работа по выявлению и устранению искусственных административных барьеров. Прокуратура қызметкерлерінің ықпалымен 150 кәсіпкердің өтініші қанағаттандырылып, олар қазір кәсібін дамытуға қажетті жер телімдерін алды. Оған қоса, жыл басынан бері әлі 100-ден арыз шешімін таппақ түгілі мүлде қаралмаған. Сондықтан аталған бөлімдердің басшылары бүгін тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке шақырылды. Егер белгіленген мерзімде істің беті оңғарылмаса, қатаң шара қолданылатын болады.